Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, ұлттарынан тікелей эфирінде шұғыл шығарылым, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Жамбыл облысының Байзақ ауданындағы әскери бөлімнен өрт шығып, жойқын жарылыс болды. Оқиға орнына тақау орналасқан үш елді мекеннің тұрғындары эвакуацияланып жатыр. Әзірге жарылыс салдарынан 30-дан астам адамның зардап шеккені айтылып жатыр. Апат болған аумақтың эвакуацияланған тұрғындарға арналып, облыс орталығынан 400-ден астам орын дайындалған. Қазіргі таңда осы оқиғаға байланысты жедел желіде жұмыс істеп жатыр. Тұрғындар 109 немесе 8778-810-9109 номеріне хабарласуына болады. Сондай-ақ 8782-54-41-67 номерлеріне де хабарласуға болады. Дәл қазір менімен тікелей байланыста Жамбыл облысындағы меншікті тілшіміз Сәбит Әлдебай шығып отыр. Сәбит, сіз эфирдесіз, қазіргі ахуал қандай, оқиға орындасы ба? Жалпы сол жердегі жағдайды баяндасаңыз. Мен оқиға орнына әлі жеткен жоқпын, бірақ Байзақ ауданында осы оқиға орнына қазір тәртіп сақшылары осы жарылыс орнын қоршауға алып, ешқандай адамдарды кіргізбей жатыр, және де әскери бөлімдер мен ішкі істер бөлімдеріне барлық солдаттар, әскерилер шақырылып, дабыл белгісімен келіп жатқанын көзім көріп отыр. Әзірге жарылыстың жалын әлі басылмаған көрінеді. Үлкен тараздың төбесіне әлі қызыл жалын тұр. Ал дүмпулер болып жатыр ма? Ау? Қатты дүмпулер болып жатыр ма? Тоқтады ма? Қатты дүмпулер қазір басылған. Күндізгілей қатты сезілмейді басындағыдай. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Сәбит Әлдебай. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бүгінгі оқыс оқиғаға қатысты пікір білдірді. Жамбыл облысына қорғаныс, төтенше жағдайлар министрлері мен ішкі істер министрінің орынбасары барды. Жарылысқа жақын маңдағы ауылдардың тұрғындарын көшіру туралы шешім қабылданды. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мен әскерилерден 30 шақты қызметкер жарақат алған, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Президент аймақ тұрғындарын сабырға шақырды. Өрт салдарын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Құтқарушылар, әскери қызметшілер, дәрігерлер және жұмылдырылған. Барлық адамдар белсенді жұмыс атқарып жатыр. Өкінішке қарай зардап шеккендер саны артып келеді, бірақ жағдай бақылауда. Тараз қаласы мен ауыл тұрғындары сабырлы әрі сақ болу керек, деді мемлекет басшысы. Төтенше жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалған, бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев хабарлады. Құрылған жедел штаб өрт сөндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қылмыстық іс қозғалды. Қорғаныс, қауіпсіздік, ішкі істер министрлігі жұмыла күресіп жатыр. Теміржол қатынасы уақытша тоқтатылды, деді президент. Кейін мемлекет басшысы тұрғындарды сабыр сақтауға шақырды. Я өрт салдарын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Құтқарушылар, әскери қызметшілер, дәрігерлер және барлық осы жұмысқа тартылған адамдар белсенді жұмыс істеп жатқанын айтты. Жарылыс оқиғасына байланысты аймақтағы Байзақ ауданында жедел штаб құрылды. Оны облыс әкімі Бердібек Сапарбаев басқарады. Соңғы мәліметтерге сай жарылыстан зардап шеккендер саны 66 адамды құрап отыр. Апат болған аумақтан эвакуацияланған тұрғындарға арналып, облыс орталығынан 400-ден астам орын дайындалды. Жамбылда жойқын жарылыс сағат 19:00-де Байзақ ауданында Ақыртөбе мен Үшбұлақ арасында әскери бөлім жарылған. Ресми ақпараттарға сүйенсек, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің орынбасары бастаған арнайы комиссия топ мүшесі қазір оқиға орнына барып жатыр. Әзірге адам шығыны жөнінде, зардап шеккендер жөнінде ресми ақпарат жоқ. Біз қазір Тараз қаласындағы вокзал маңындамыз. Бұнда тәртіп сақшылары көліктерді де бақ өкілдерін де ішке кіргізбеуде. Қазір мұнда жарылысқа жақын орналасқан ауылдықтардың қалаға ағылып келіп жатқан көруге болады. Айзақ ауылында тұрамыз біз. Сіздер секілді қазір жақын естілді ма негізі? Үйде кіруге қорықтық біз. Сіздерден қалаға кетіп баратсыздар ма, қорқып? Иә, тыныш жер іздеп кетіп баратырмыз. Туысқандарға ғой? Туысқандарымыз жоқ қалада. Сіздер секілді қазір кетіп жатқан тұрғындар көп па Байзақта? Көп, Байзақ. Басшылық көп. Барлығы кетіп жатыр ма? Аяулап кетіп. Міне мына кісілер де Байзақ. Әпке айтыңызшы, әскерилер көшіріп жатыр ма, или өз еріктеріңізбен кетіп жатсыздар ма? Өзіміз кетіп жатырмыз.
Жалпы, облыс әкімінің тапсырмасымен жедел штаб құрылды. Облыс әкімі Сапарбаев қазір сол жерде, өздеріңізде көріңіздер, бізде қазір сол жерден келдік. Жақын тұрған үш бұлақ және Қайнар ауылдары, және Жібек жолы ауылдарының барлығы жақын ауылдарға эвакуациямен шығарып жіберді. Қазіргі таңда бүкіл төтенше жағдайлар департаменті және медициналық қызметкерлерінің барлығы жұмылдырылған. Ол жерде үйлердің ішінде ешқандай мародерлық тағы да басқа жағдайлар болмасын деп біз ол жерге патрульді де қойдық. Одан бөлек осы Алматы Тараз трассасы жолы жабық адамдардың қауіпсіздігі үшін. Жалпы Тараз қаласына осы басқа да жақын жатқан ауыл аймақтарға бір айтарымыз, тұрғындарға ешқандай жаңа паникаға берілмей үйлеріңізде болуларыңызды, терезеге жақындамауларыңызды сұраймыз. Ешқандай тек ресми ақпараттарға сүйене отырып төтенше жағдайлар департаментінің сайтынан және біздің әкімшіліктің ақпараттарына, хабарламаларыңызға сүйенуді сұраймын. Адам шығыны жоқ па? Адам шығыны қазіргі таңда біздің ақпарат бойынша 32 адам біздің қалалық емханаларға, нақтырақ айтқан кезде бірінші емханаға жеткізілді. Әзірге адам шығыны жоқ, бірақ жеңіл және тағы да әртүрлі деңгейдегі жарақат алған азаматтар бар. Жамбыл облысындағы әскери бөлімде өртті сөндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Әскери бөлімнің өрт сөндіру командасы мен өртті сөндіруге арналған арнаулы техникалар жұмысқа кіріскен. Сонымен қатар Жамбыл облыстық төтенше жағдайлар қызметінің өрт сөндіру топтары жұмылдырылған. Қоймада негізінен инженерлік оқ-дәрі сақталған және олар алыс қашықтыққа ұшпайды. Жалпы 6 жарылыс орын алды деп хабарлады министрлік өкілдері. Осыған қатысты маман пікіріне құлақ түрсек. Часть пожара удалось локализовать. На складе хранятся преимущественно инженерные боеприпасы, которые не имеют большой дальности разлета. Жамбыл облысының төтенше жағдайлар, қорғау және медицина саласының өкілдері өңірде болған жарылысқа жұмылдырылды. Облыс әкімдігінің хабарлауынша оқиғаға байланысты қандай да бір туындаған сұрақтар үшін 109 телефон номері, сондай-ақ 8778-810-9109 WhatsApp желісі арнайы іске қосылды. Сонымен қатар 8782-54-41-67 телефон номері арқылы жедел желіге хабарласуға болады. Зардап шеккендерге көмек көрсету үшін 32 дәрігер мен 56 медициналық қызметкер жұмылдырылды. 26 тамыз сағат 23:30-дағы жағдай бойынша 51 азамат Тараз қалалық нөмірі 1 ауруханасына жеткізілсе, 10 азамат Байзақ аудандық орталық ауруханасына жеткізілді. Олардың көпшілігі жеңіл жарақаттанған болса, 2 азамат ауыр жарақат алған. Министрлік мәліметінше, қазіргі уақытта медициналық көмекке жүгінген 12 әскери қызметші туралы ақпарат бар. Аталған әскери бөлімде борышын өтеп жүрген әскери қызметшілер Жамбыл облысындағы әскери бөлімдерге эвакуацияланып орналастырылған. Осы оқиға байланысты қорғаныс министрлігінен келіп түскен ақпаратты дәл қазір келіп түскен ақпаратты назарларыңызға ұсынамыз. Жамбыл облысындағы әскери бөлімде өрт сөндіру командасы мен төтенше жағдай есеп топтары өртті оқшаулау жұмысын жалғастыруда. Өрт инженерлік оқ дәрілер қоймасында орын алды. Бұл қоймада алысқа ұшатын снарядтар жоқ. Болған жарылыстардың соққы толқыны қатты, дыбыстық әсері ауқымды болғанымен оқ дәрілердің қалдықтары мен бөлшектері жан жаққа шашырап, ұшуы орын алған жоқ. Медициналық көмекке жүгінген 12 әскери қызметші туралы мәліметтер бар. Осы әскери бөлімнің мерзімді қызметтегі әскери қызметшілері Жамбыл облысындағы басқа да әскери бөлімдерге эвакуацияланды.
Қазақстан темір жол компаниясы жолаушылар мен жүк пойыздары тоқтатылған туралы хабарлады. Жамбыл жүк бөлімінің Тараз Луговой учаскесінің жүк және тақ жолдары темір жол желісінен 250-300 метр қашықта орналасқан әскери бөлімінің аумағында жарылыс болуына байланысты барлық пойыз қозғалысы үшін жабық. Өрт шыққан жерден 8-10 шақырым жерде орналасқан Үшбұлақ станциясына Тараздан өрт сөндіру пойызы келді. Сондай-ақ Шу станциясынан өрт сөндіру пойызы жіберілді. Жүк және жолаушылар пойыздарының қозғалысы тоқтатылды. Қазіргі уақытта Петропавл Қызылорда және номер 78-ші Маңғыстау Алматы 2 бағытындағы номер 75-ші жолаушылар пойызы. Сондай-ақ 14 жүк пойызы тоқтатылды делінген ресми хабарламада. Жамбыл облысының төтенше жағдайлар, құқық қорғау және медицина саласының өкілдері өңірде болған шалысқа жұмылдырылды. Облыс әкімдігінің хабарлауынша оқиға байланысты қандай да бір туындаған сұрақтар үшін 109 телефон номері, сондай-ақ 8778-819-0009 WhatsApp желісі арнайы іске қосылды. Сонымен қатар 8782-52-44-41-67 телефон номері арқылы жедел желіге хабарласуға болады. Зардап шеккендерге көмек көрсету үшін 32 дәрігер мен 56 медициналық қызметкер жұмылдырылды. 26 тамыз сағат 23:30-дағы жағдай бойынша 51 азамат Тараз қалалық номері 1-ші ауруханасына жеткізілсе, 10 азамат Байзақ аудандық орталық ауруханасына жеткізілді. Олардың көпшілігі жеңіл жарақаттанған, 2 азамат ауыр жарақат алған. Министрліктің мәліметінше қазіргі уақытта медициналық көмекке жүгінген 12 әскери қызметші туралы ақпарат бар. Аталған әскери бөлімде борышын өтеп жүрген әскери қызметшілер Жамбыл облысындағы әскери бөлімдерге эвакуацияланып орналастырылған. Біздің тілшілеріміз осы оқиға орнында жұмысын жалғастырып жатыр. Дәл қазір бізбен тікелей байланыста Жамбыл облысындағы тілшіміз Шерхан Абзал бізбен байланысқа шыққалы тұр. Қайырлы кеш, Шерхан, сіз эфирдесіз, мен естіп тұрсыз ба? Иә, әріптес, қазір апат болған жерге баратын барлық жол, соның ішінде темір жол уақытша жабылды. Сондай-ақ үйлерін тастап қалаға кеткен тұрғындардың үйлері тоналмауы мақсатында тәртіп сақшылары жұмылдырып, елді мекенді патрульдер күзетке алуда. Байзақ ауданында жедел штаб құрылып, оны облыс әкімі Бердібек Сапарбаев басқаруда, және де Алматы-Тараз жолдарының облыстың жол полициясының 3 экипажы, Тараз-Алматы 5 экипажы уақытша жауып тастады. Иә, қазір сағат түнгі 1:14 кетті, жарылыс болып жатыр ма, әлде дүмпулер тоқтады ма, немесе соңғы дүмпу жарылыс қашан болды? Осыдан бір сағат бұрын қала ішінен жойқын жарылыстың дауысымен қызыл жалынды байқауға болатын, қазір жағдай бәсеңдегенін байқауға болады. Себебі қаладан ешқандай жарылыстың дауысымен оның көрінісін естіп тұрған жоқпыз. Иә, Шерхан, жаңа жолдар жабылды, темір жол қатынасы тоқтады дедің, сол туралы ақпаратты кеңірек бөліп өтсең. Иә, жақын маңдағы Базарбай, Үшбұлақ, Жаңатұрмас ауылдарының тұрғындары эвакуациялануда. Жалпы көлік кептелісі болып жатыр ма ол жерде? Ол қалай шешіліп жатыр? Әлде болса да қалаға келіп жатқан тұрғындар бар, бірақ осыдан бір сағат бұрынғы оқиғаға мен салыстыруға мүлдем келмейді, жағдайдың бәсеңдеген байқауға болады. Жалпы тұрғындар, зардап шеккен тұрғындар қай ауруханаларға жеткізіліп жатыр? Ол жердегі ахуал туралы ақпаратың бар ма? Иә, қазір ресми дерек бойынша түрлі жағдайлармен ауруханаға түскендердің саны 66-ны құрап отыр. Оның ішінде жансақтау бөліміне түскен науқастар да бар. Әзірге адам шығыны жөнінде ешқандай мәлімет жоқ. Жалпы дүмпудің қуаттылығы қандай болды? Өзің қалай сол оқиға орында болған шығарсың, дүмпудің қуаттылығы, жарылыстың қаншалықты қуатты болған сезіндің бе? Әртес, естілмеді. Жалпы жарылыстың қуаттылығы қандай болды? Қазіргі таңда оқиға орнында қандай ресми билік өкілдері жұмыс істеп жатыр? Оқиға орнында қазір Қорғаныс министрлігінің орынбасары мен және де Бердібек Сапарбаевтың
тапсырмасымен төтенше жағдайлар департаментінен арнайы комиссия құрылды, және де Байзақ ауданында да штаб құрылып, оны аймақ басшысы басқаруда. Рахмет, әріптес. Құрметті көрермен, бізбен Жамбыл облысынан тікелей байланыс, телефон арқылы тікелей байланыста болған әріптес Мишерхан Абзалы болатын. Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бүгінгі оқыс оқиға қатысты пікір білдірді. Жамбыл облысына қорғаныс, төтенше жағдайлар министрлер мен ішкі істер министрінің орынбасары барды. Жарылысқа жақын маңдағы ауылдардың тұрғындарын көшіру туралы шешім қабылданды. Облыстық төтенше жағдайлар департамент мен әскерилерден 30 шақты қызметкер жарақат алған, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Президент аймақ тұрғындарын сабырға шақырды. Өрт салдарын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Құтқарушылар, әскери қызметшілер, дәрігерлер және жұмылдырылған барлық адамдар, белсенді адамдар жұмысын атқаруда. Өкінішке қарай зардап шеккендер саны артып келеді, бірақ жағдай бақылауда. Тараз қаласы мен ауыл тұрғындары сабырлы әрі сақ болу керек, деді мемлекет басшысы. Төтенше жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалған, бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев хабарлады. Құрылған жедел штаб өрт сөндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қылмыстық іс қозғалды. Қорғаныс, қауіпсіздік, ішкі істер министрлігі жұмыла күресіп жатыр. Теміржол қатынасы уақытша тоқтатылды, деді президент. Дәл қазір бізбен әріптесім Шерхан Абзал тағы тікелей байланысқа шығуға әзір тұр екен. Қазір режиссерларымыз команда бергеннен кейін әріптесім тікелей байланысқа бізбен шығып, осы жыл оқиғамен соңғы жағдайды мәліметті беруге әзір тұр. Шерхан, сіз тікелей эфирдесіз, соңғы мәліметтермен бөлсеңіз, оқиға орындағы қазіргі ахуал қандай? Шерхан. Е, қазір оқиға орнына баратын барлық жолдар мен темір жолдар уақытша жабылды, және де үйлерін тастап қалаға кеткен тұрғындардың үйлерін қорғау мақсатында арнайы патрульдер жұмылдырып, елді мекенді қорғаныс қалуда. Сондай-ақ Байзақ ауданында штаб құрылып, оны аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев басқаруда. Шерхан, жалпы жолдар жабылды дедің, темір жол қатынасы тоқтады дедің, қазіргі таңда ол жерде осы автокөлік, жалпы логистикалық қатынастар жалпы қалай шешіліп жатыр, қалай реттеліп жатыр? Тұрғындар эвакуациялануы жиі жүрді. Осыдан бір сағат бұрынғы оқиға мен қазіргі жағдайды мүлдем салыстыруға келмейді. Қазір жақын маңайда орналасқан үш ауылдың тұрғындары эвакуациялануда, әлде болса да елдегі адамдар қалаға қарай көшірілуде. Иә, рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Шерхан Абзал. Қадірлі көрермен, әзірге келіп түскен мәліметтер легі осында. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі эфирде жүздескенше.